в этом бою победу одержал Галиб Джафаров. Как держать? Шаршаманға көтерілетін боксшылары қазақстандық Руслан Мусинов сіздердің экрандарыңыз алдында. Оның қарсыласы Марио Генделанеса жазғы олимпиадалық ойындардың чемпионы. Сонымен қатар екі дүркін әлем чемпион атағын жеңіп алған кубалық команданың ішіндегі ең жетістігі зор боксшы екенін естеріңізге сала кетейін. Міне ол сіздердің экрандарыңыз алдында Генделан Марио. Весовой категория до 60 килограммов. Кубинец Марио Генделан Месса, олимпийский чемпион и чемпион, и двукратный чемпион мира, встречается, третий раз встречается с нашим мастером спорта международного класса Русланом Мусиновым из города Кокчетава. Жүректеріңізге бір қуаныш айта кетейін. Руслан Мусинов пен Генделан Месса осы көктемнің ерте басында Чехияда өткен халықаралық турнирде өзара кездескен болатын. Ол жекпе-жекте біздің жерлесіміз айқын басымдылықпен жеңіске жеткен. Сондықтан қазір Руслан Мусинов сол жеңісті жолын жалғастырады деген үміттеміз. Напомню, в 98 году в декабрьском памятном матче во дворце спорта имени Балуана Шолака Мусинов в равном бою проиграл кубинцу Генделану. И буквально месяц назад на международном турнире в Чехословакии единодушно со счетом 3-0 одержал победу наш Руслан. Руслан Мусинов из Нуктарсмана Гурана Гурламаласа. А узын бойлы қолдар узын Руслан Месс, кешіріңізді Русланның қарсасы Месса Генделан, қызыл шлемдегі солаңқай келген жігіт. Солаңқай қолмен ойнайды. Руслан сол қырмен жүретін олаңқай. Мені қазір бірнеше соққы жасап жүрді. Дубинский боксер почти на голову выше Мусинова Руслана, который имеет рост всего 163 сантиметра. В этой весовой категории выступал наш заслуженный мастер спорта Виктор Демьяненко, который имеет бесспорное преимущество в очных поединках с кубинцами. 4-1. И он здесь находится среди присутствующих и также яростно переживает за нашего казахстанского атлета. Руслан Мусинов Куджурис Турсада, ойнау ережесі де, меніңше, Виктор Демьяненко кішкене ұқсас секілді. Демьяненко аяғынан нық жүріп, қарсыласына ешбір тезірімізден бірінші нөмірді ойнайтын. Қазір сіздер көріңіздер, Руслан да шаршаланың ортасын қарсыласына берместен, реті келсе өзім қайна көндіріп, қат соққынасын алуға тырысу үстінде. Первым номером боксирует Руслан Мусинов, проводит левый короткий боковой хук, правый прямой, двухударная серия, левый снизу, правый прямой. Отлично, Руслан, так держать. Естественно, кубинец побаивается нашего боксера. Тем более, что дома и родные стены помогают. Остан Шейбурников кездескен тұста Қазақстан емес. Европада кездесіп, сол жерде біздің жігіттің мерейі үстем болған ескілсек, ол жігітте қазір біздің Мусинді құрметтеп, оған үлкен сақтығын қарайтын сөзсіз. Бірінші раунд аяқталды. Сіздер Руслан Мусинов Қазақстан және кубалық Марио Генделан Месса арасындағы жекпе-жектерді көріп тамашалап отырсыздар. Я познакомлю вас с Русланом Мусиновым. Ему 26 лет. Он из города Кокчетава. Работает в областном управлении внутренних дел оперуполномоченным. Его тренирует заслуженный тренер Республики Казахстан Кокушев Коненбай и мастер спорта международного класса, в свое время не раз блиставший на большом квадрате ринга Мерекеш Усупов. В ринге провел 150 боев, 120 из них одержал победы. Руслан Мусинов является двукратным серебряным призером восточно-азиатских игр в Пусане в Южной Корее и в Осаке в Японии. Он является участником турниров, победителем многих международных турниров в Польше, в Германии, в Чехословакии. Двукратный участник чемпионатов мира в Хьюстоне и в Будапеште. Женат, имеет двух детей. Чехии, кстати, на международном турнире в финале. Ең үлкен жетістіктері, мен әсіресе айтайын деген бұл жерде әлем додаға қатысқаны болса керек.
Руслан Мусинов был 30 жылдар ішінде 2 рет әлем чемпионы қатысты. Біріншісінде Будапештте ойнап, 5-ші орын алды, онда оңтүстік кореялық жігіт ұтқан болатын. Ал одан кейін Америкада аяқталған 2004 әлем чемпионатында неміс бұлғары қолғап шеберіне отырған. Әлді Руслан тағы бір тамаша шабуылы, үстінсін жасаған бірнеше соққылары қарсыласын биялайына деген бірегі өтті. Қазір тағы да жарайсын. Мне кажется, побаиваться Киндалан Месса. И такие активные, яростные атаки, которые проводят обычно кубинские боксеры. Форбхану Миллин, Брагон, Амалтава, Мастан, Соклар, Живеров, Кантов, Горбатрамас. Киндалан, Бугин, Паскаша, Узгер, Пиркин. Таиланд, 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 боксер преобразился и выиграл полуфинальной встречи с таиландцем, с таиландским боксером. Великолепно. Русинов действует напористо первым номером. Обладает молниеносными сериями ударов. Правой прямой проходит. Набирает очко, еще одно ценное очко. Руслан Мусинов. Асхат Кешемин, Асхат Руслану ойын көргенде мұндай әзірлеген жоқ едім. Бүгін өлдем өзгеріп кеткен. Күрленіп шыққан Мусинов қазір өзінің әлем чемпионы, олимпиадалық ойындардың жеңімпазы мүмкіндік берілді. Ты знаешь, что легенд, мне даже непривычно видеть кубинского боксера в таком состоянии. Он как-то так, легко и непринужденно, легко, но как-то безучастно. Как будто он уже обреченный. Но тьфу-тьфу, еще раз я сплюну, чтобы не сглазить. Мені сіздердің алдарыңызда болған қазіргі тамаша өнерімен жұрттың бәрін дүрсіндіріп отырған жерлесіміз Руслан Мусинов. Міне қазір қайталап көрейік жерлесіміздің шабуылы. Четырехударная серия ударов и великолепный нырок. Өзінің кеткенін көр. Бір соққыны жіберместен арт қарап шегінген сәті де. Міне қазір оның бұрышқа тығып алып бірнеше соққыны жасаған сәті де тамаша шықты. Трехударная серия. Очень чистые удары. Көрермендер, жанкерлер, ел байрағын жоғары ұстап, өзінің жаршы алаңдағы жерлестеріне дем беру үстінде. Қазір кезекті раунд басталып кетеді. Сонымен сіздердің экрандарыңызда қазақстандық Руслан Мусинов пен кубалық Киндалан Месса есеп 10-4. Міне, егер біз есеп көрсетсек, 11-4. 11-4 опережает казахстанский боксер Кубинца. Так держать, Руслан, так держать. За тебя переживает вся страна и вся Средняя Азия, а также и те страны, которые на которых идет прямая трансляция. Бүкіл құрлық, себебі біз бір құрлық атынан да командалық жарысқа ұмытпайық. А я повторю, что прямая трансляция идет на национальном телеканале Казахстан. Руслан Мусинов бүгін тамаша, өзінің нағыз жігітке сай, нағыз шеберлігі шыңдалған боксшыдан өнерін жұрт алдында паш етуде. Егер ойын осы жекпе-жек дәл осылай аяқталатын болса, Руслан Мусинов бұл жекпе-жекті үлкен есеп айырмасымен жеңіске жетуге тиіс. Сейчас пока легко уходит кубинский боксер, но тем не менее он не предпринимает каких-либо активных действий, чтобы изменить ситуацию. Киндалан бүгін біздің жерлесімізге ешқандай амал таба алар түрі жоқ. Біріншіден бірді ойнап рингтің жартасын өзіне қаратып алған Руслан өзінің тегеуірді шабуылдарын үстін жалғастыру үстінде. Скандирование болельщиков буквально трибуны накаляются до предела. Асхат, соның кейін бір мәселені ұмытпайық. Осынша ұпаймен ұтылып тұрғанына қарамастан сабырлық сақтап, бас көздемей алға ұмытылмаған жігітті де айтып өткен жоқ. Киндалан көрдің бе? Еш өзгермейді. Сол әдісі сол. Ол қазір бас көзге салып алға ұмытылған десе тағы Сорустан қап соққысын тап болама деп қорқады. У меня такое впечатление, как будто кубинец просто старается, чтобы поскорее завершился бой. Он просто доигрывает поединок. Не идет в атаку. Где это? Где агрессивность кубинской школы бокса? Не вижу абсолютно. Бұл жекпе-жекті болмаса да келесі жекпе-жектерді көріп қалармыз, бірақ бізге бүгін командалық жарыс жеңіс керек. Соның бастауын қазір Руслан бізді осы жеңістен кейін алға шығаруға әбден мүмкін. Есеп қалай болмады. Әрине Руслан Мусинов қазіргі 60-қа дейін салмақ дәрежесінде әлем чемпионы кубалық Марио Киндаланға ешбір мүмкіндік қалдырған жоқ. Не будем загадывать, Төлеген. Ведь закончился всего лишь третий раунд. Еще впереди целый раунд.
Что интересно, кубинский боксер стоит, даже не присел сесть и отдохнуть. Почему-то все кубинские боксеры в перерывах между раундами садятся на стул. Но почему-то он, Кинделан, не садится. Интересно, что бы это значило? Руслан, енді қалған 2 минутта сабырлық сақтап осы есеп айырмашылығын ұстай алған күнде қазақстандықтармен қайталап айтамын, командалық жарыс бойынша 3-2 есебімен алға шығарып қалу әбден мүмкін. Қазір бізге қайталау сәті. Русланның тамаша бір шабуылын. Руслан Мусинов в настоящее время учится в Карагандинском юридическом институте, филиал ФЕМИДА. Дегенмен Асхатты шаршылығын қайтарылайық. Қазір қызықты да тарс өтіп ұтқан жекпе-жектің 4-ші соңғы раунд. Есеп 16-4 біздің жерлесіміздің пайдасында. Три раза опережает, почти чуть более трех раз опережает Мусинов. По количеству очков кубинцев. Так держать, Руслан, так держать. Аяғында нық тұрып сенімді, қолдарында күші бар Руслан Мусинов. Барлық қарсыластарымен жекпе-жекті осылай өткізді. Ал бүгін оның жеті қимылдауын көрген кезде мен өзгеріп шыққанын көріп отырмын. Жеті қимылдау үшін деп. Еще раз проходит трехударная серия Руслана. И один из них удар попадает точно в подбородок кубинца. Кеше бүгін елімізге танымал бұлары қабыс шеберлері жігіттері келіп өздерін кеңестерін беріп рухтандырғандар өзі інілеріне көмір көпкісі керек. Бүгін Руслан Мусинов ағаларын жолын одан ары жалғастырмақ. Я думаю, довольны все и все болельщики Дворца спорта, также все телезрители, вплоть до президента Республики Казахстан Нурсултана Абишевича Назарбаева. Руслан Мусинов пен кубалық Марио Кендино Месси арасындағы 4-ші раундтың соңғы секундтары кетті. А здесь произошла небольшая техническая заминка. Развязался шнурок на боксерке кубинского атлета. Жекпе-жек одан ары жалғасады. Соңғы секундтар. Қазір Мусинов сақ қимылдауға тиіс және шабуылға шығудың да қажеті жоқ. Дегенмен бізді тыңдап отырған Руслан жоқ. Әлі осы мүмкін болса ұпай санын одан ары көбейтпек ойда. Руслан по-прежнему в атаке, по-прежнему проходит серию ударов. Сейчас тоже двойка ударов. Левый прямой, правый прямой проходит. А до этого две-три трехударные серии прошли. И сейчас правый прямой. Кубинец, я не знаю, я первый раз вижу кубинца в таком состоянии. Наверное, психологически перегорел. Мүмкін ода әржеп емес, ал дегенмен айтып кетейін құрметті телекөрермендер, Руслан Мусинов осыдан үш ай бұрын өткен Чехияда өткен халықаралық турнирде де Кенделаннан қазіргі өзінің қарсыласынан айқын басымен басымдықты ұтқан болатын. Гүлген, а я еще раз плюну, тут, чтобы не сгладить. Мало ли что, кубинские боксеры не всегда в подарке. Қазір мінекей біздің жерлесіміздің тағы бір өте ауыр соққысы өтті, бірақ алаңдағы төреші Русланға басымен алға кеткені үшін ескерту жасады. Великолепная физическая кондиция Руслана Мусинова. Тағы бір соққы. Браво, браво! Руслан, ты заслуживаешь аплодисментов. Көрермендер даусынан қазір бірдеңе айтып, сіздерге жеткізіп өзімізге қимыл отыр, құлағымыз тұнып отыр. Есеп қандай болмақ? Бірақ қандай болғанда да 3-2 есебімен Қазақстан ұлттық құрама командасы алға шыққаны анық. Ал өз кезегінде Мусинов Русланның қазір Марио Кенделанды қандай есеппен ұтқанын да болып жатыр. 4-ші раундта 21-11 есебіменен 21-11 есебімен Мусинов Қазақстанды опередил наш мастер спорта международного класса из Карчитава Руслан Мусинов, кубинского олимпийского чемпиона и двукратного чемпиона мира. 21-11. Таким образом, счет становится 3-2 в пользу сборной Казахстана. Сіздер қайырлап айтып кетейін, бұған дейін есеп 2-2 болған еді 4-5 жүзден кейін. Ал қазір Руслан Мусинов еліміздің қоржынына тағы бір ұпай әкеліп, сонымен жалпы командалық есепте Қазақстан көп арасындағы жекпе-жекте Қазақстандықтар 3-2 есебімен алға шықты. Құрметті телекөрермендер, сіздерге қайталап айтып өтейін, біз сіздер Қазақстан ұлттық телеарнасында әлем кубогы жолындағы тікелей жекпе-жектерді көріп тамашалап отырсыздар. Ал хабарымыздың бас демеушілері
Қазмұнайгаз бен осы трансляцияны сіздерге жеткізіп отырғандар, Альянс банк екендестеріңізді тағы бір сала кетейік. Я напоминаю дорогим любителям бокса, прямая трансляция идет на национальном телеканале «Казахстан». И генеральным спонсором Кубка мира является «Казмунайгаз», а спонсором трансляции «Альянс Банк».